Bugün Sultan Mahmud Turagır atındagı mektebdin 110 жылдыгынын мерейтойуна жыйналып келебиз. Мында турасын деген. Так, бул мектеп эжеден айгылы мектеп болот. Бул айтайык, негизи 1907 жылы салынса, содан бери бүкүл әлемге тиешелүү болот. Таралган мектеп. Бул мектептен өтө көп атақты адамдар шыққан мектеп. Ерте кезде шыққандар барлығы белгілі, оны атамай ақ қояйын. Ал енді мен өзім ұстаздық еткен жылымнан бастап сөйлейін. Мен Шыңғыстау мектебіне 58 жыл келдім. 58 жылдан бері қарай 72 жылға дейін сол Шыңғыстау мектебінде істедім. Алғаш келгенде мектеп кәдімгі мектеп сияқты болатын. Оңға дейін мен өзі 5 мектептің есігін ашқан екен, оқыған мектептен саналғанда. Ал енді Шыңғыстау мектебі жай мектеп деп келсем, бұл өте атақты, өте әйгілі, көп жерге аты шыққан сондай қасиетті орда екен. Бұл мектепте ең алғаш келгенде сондай жақсы мұғалімдер болды. Зәмила Алпысовна бүкіл мектептің, тіпті бүкіл ауылдың анасы деп болады. Өйткені ол кісі сол жерде туып өскен, бірі апайы, бірі жеңгесі, бірі сіңлісі. Сондықтан барлығына батыл сөйлеп, егжей-тегжей неге тәрбиеге келтіріп отырады. Ал енді мектеп ішінде де ол кісінің қызметі өте қыруар болды. Оның еңбегі де жазылған, оқып танысқан шығарсыздар. Ал одан кейін Жұбанхан Тоқсанбаев деген болды. Бұл кісідағы сондай жұмыскер атақты кісі болды. Сабағына да мықты және үшкөл участокте түрлі тәжірибелер жасап, сонысы алданыш көрмелерге де шығып жүрді. Одан кейін Нина Александровна марқұм болып кетті. Ол кісідағы көпбалалы әйел өзі заты не болғанменен қазақ арасынан шыққан, қазақ ішінде өскен, қазаққа тұрмысқа шыққан, қазақтың салт дәстүрін барлығын жақсы біледі. Бұларды экзаменге, жеңкеге экзамен тапсырмай барғанда мен орысша тапсыра алмаймын, мен қазақша тапсырамын деп қазақша тапсырған екен. Ол кісідағы көп жұмыс істеген тәжірибелі жақсы мұғалім оқушыларға жағымды ұстаз болды. Тағы да басқа көп мұғалімдерді атауға болады. Ал енді оқушыларға келсек, оқушылардың өздерге белгілі әйгілі болған көп шетелдерге де таныс болған Оралхан Бөкей. Оралхан Бөкей Оралхан менен біз көрші болып тұрдық. Әке шешесін жақсы білем. Әкесі Жуаслав кісі болатын, оның есесінің шешесі сондай өжет, өркөкірі. Басқа бір жиын тойға барғанда әшін белгін айтып отырады. Екі мұқынды таяғын ұстап тұрғынып, мұнатарым жөн емес, нанын бүйту керек, нанын сүйту керек деп жөн айтып отырады. Сол анасына тартқан Оралханда сондай өжет болды. Үзіліс кезінде оқушыларды жинап алып, үнемі әңгіме айтып тұратын. Сонда жандағы жолдастар барлығы біліп тыңдап тұратын. Ал кейіннен көп әңгімелер жазды, көп кітаптар жазды. Осы кітаптардың өзі шетелдерге аударылып, біздің шетелдерге таныс болған екен. Сондықтан бүгін тіпті әйгілі болған сондай оқушы деп. Осындай алдымыздан, кеше ғана алдымызда отырған оқушылардың сондай атақ абыройға жеткеніне біз өте қуаныштымыз. Бізді де жасандырып отырады. Ал одан кейінгі қазір атақ шығып жүрген мына Әлібек Қаңтарбаев деген оқушы менің. Бұл міне осы қаланың құрметті азаматы. 30 жаста, Сәбира апайымыз 30 жас деп
Маған сабақ бергенмен Шыңғыстайға 1962 жылы бардым. 61 жылы ма. Сонда 30 жасты екен Сәбира апайымыз. Жаңа айтыдыңыз ғой, әдемі де, пәлені де, түгені де деп. Енді ол кезде кішкентай боз бала болып қалған кезіміз, айнаға қарап шаштырай бастаған кезіміз, айтып бүйтіп. Сәбира апай, шынында да сұлу болатын. Бірақ бұл ісінің сұлуларынан қаталдығы басында болды ғой дейін, қаталдығы сұлулығын жығып кетіп отыр. Мен осы жаңа айтып тұрмын, үш жыл оқыдым бұл кісіден орыс тілі. Сонда Сәбира апайдың сабақ үстінде бір күлгенін көрмеппін. Міне енді ол, мен нетіп отырған жоқпын. Қаталдық ісі болды, оның үстіне жолдасы Сәкке ағамыз мектептің директоры болды. Аттестатты сол кісінің қолынан алдық, Бұл бір топтама әңгіме. Негізгі әңгіме мына жерде, зиза мына жерде негізгі әңгіме алаш туралы болып жатыр ғой. Негізі Шыңғыстай мектебінің 110 жылдығы емес бұл. Алаш туралы Сұлтан Махмұт сол алаштың бір мақты тұлғасы ретінде айтылып жатыр. Және басында бір көрсеттіңіз ғой, ең бірінші не бар ғой? Иә. Мынау көрдіңіздер ме? Сарыарқаның даласы құрт аурудай жайлаған, құртбаққа бізді ойлаған, қанымызға тоймаған, қолымызды байлаған, ерімізді айдаған, елімізді лайлаған, жерімізді шимайлаған, өшті залым қарасы жасасын, алаш жасасын. Бұл, мынау сол 20-19 жылдардағы алаш орданың қайраткерлерінің солардың тұлғаларының ұраны сияқты дүние ғой. Ұран сияқты дүние. Көрдіңіздер ме? Қалай үміттенген. Өшті. Залым қарасы. Залымның қарасы өшті. Біз болашаққа сенеміз. Болашақ деген керемет. Деп қуанып жатыр. Малақайдарын аспанға. Бірақ ар жағында ана ұлы империяның қандай зұлымдық ойлап тұрғаны кәперлеріне кірмейді. Біз енді алашқа ендік. Деп қуанып жатыр. Егер Сұлтан Махмұт 1920 жылы сол әлгі тосыннан келген өзінің ажалынан кетпеген күннің өзінде 30-шы жылдары анау Ахмет, Жүсіпбек, Мағжан, Міржақып солармен бірге анау қалың топалаңның ішінде кетеді екен. Барлығын жұтып қойды ғой. Мен осы алаш туралы кездесулерді айтып жүремін. Жалпы өзі бір сәтке ойланайықшы. Бізде бір ұран бар, алаш дейміз де өте шығамыз. Бір осындай бір жиындар өткіземіз, одан кейін бір бедеу көрмелер өткіземіз, әлгі алаштың суреттері бар. Сонымен өте шығамыз да, сонымен алаш кетті. Алаш бұл мәңгілік тақырып, бұл қазақтың трагедиясы. Алаш деген қазақтың трагедиясы. Кешегі мысал үшін 86 жылғы 90-дағыда олар да алаш, олар да соның құрбаны. Бірақ біз оған алаш деп атақ бергеніміз жоқ. Алаштың ұраны деген керемет. Бұл қазақты ел ету, ұлт ету, мемлекет ету. Қазіргі сияқты емес, қазіргі тірлік емес. Біз тәуелсіздік алдық деп жүрміз ғой. Құдайға шүкір, тәуелсіздік жаман емес. Бірақ еркіндік алдық па? Жоқ па? Әңгімесі онда. Сондықтан мынау алаштықтарды ойлап отырғанда бір дүниеге таңғаламын. Бір дүниеге. Алаштың азаматтары, тұлғалары, бұлар жеке басының қамын ойламаған кісілер ғой. Мен ертең қызметтен айырылық боламын ау, ертең жалақымнан айырылық боламын ау, ертең бала шағама қиын болады ау, олар бәрінің ойламаған. Олардың арзағында ұлы мұрат тұрған, ұлттың мұраты тұрған. Ұлт дұрыс болса болды, менің жеке басым, төңірегім, ағайын туғаным, әулетім ол әңгіме емес. Соның мұратын алға апарайын деген. Міне, мен өзім ойлайын, 27 жасында дүниеден озған Сұлтан Махмұт, мына өмірбаянын қарап отырсаң, бір 80-ге келген бір керемет бір қоғам қайраткерінің өмірбаяны сияқты. Әрбір жылының ішінде үлкен оқиғаларға толып жатыр. Біз 27 жасында анау өздеріміздің ана Сұлтан Махмұттың орнына қойып көрейікші, 27 жасымызда. Желкілдеп көшеде жүрдік 27 жасымызда. Ұлттың, елдің болашағын ойлаған жоқпыз. Әңгіме онда емес. Әңгіме сонда. Деген
Kim Sabir apay? Ege, ben çakırtlarım. Ana Ziza aytkanda çakırtlarım pelim tügün dep maqtap jatkanda men kirerge jer tesik taba almay oturdum. Men birden keşiyim aylasam, birden keşiyim aylasam, işime sıymagan dünyalar jazsam, ol osuma, elime, bir osu eñbegimdi buldayın degen dünyadan çıkkan niyet emes. Osun dursunuzdur. Misal üçin, mina Oralkan turalı aytayın, Oralkan ауылда жүрді де күнді кешке интернатқа келетін, біз тұратын интернатқа. Интернаттың қыздарына хат жазып әкелетін. Күнде бір қызға хат жазып әкелетін. Мен қазір сөйлеп ойлап отырмын, оның хатты бізге оқып беретін. Дауыстап. Міне осылай деп. Сонда мен өзім ойлаймын, Оралхан сол қыздарға, интернаттың қыздарына ғашық болғаннан жазбайды екен әлі хаттарды. Ішіне сыймай бара жатқан, анау шығармашылық бұрқырап жатқан жанартау дейміз ғой. Сонсы сыртқа шығару үшін хат жүзінде хат формасында түсіреді екен. Сол кейін, сол Оралханның көп хаттары кейін жеке-жеке әңгімелер болып шығып жатты. Шығып жатты. Сондықтан бұнағы осы өлең жазған, Шыңғыстай мектебінен бітіргендер өлең жазған, не болмаса публицистикамен шұғылданған, не болмаса көркем әдебиетпен шұғылданған пәленбайлар, түгенбайлар бір керемет бір халық үшін еңбек сіңіріп жеткен адам деп қабылдамаңыздар. Бұл ыңғайсыз, мына тыңдап отырғанға. Қасым Аманжолов айтады екен ғой. Қасым Аманжолов. Анау жалпы есі дұрыс азаматтың ең қасіреті сол көзін бақырайтып қойып мақтау деді. Мақтаудың өзі қасірет, шынайы азаматтық. Ана Қасым Қайсен 85-ке келіп жатқанда енді қартайып қалған кісі ғой Қасым Қайсен. Оны ортақ отырғызып қойып, екі жарым сағат сылқылдатып мақтаған ғой, кезек-кезек шығып. Әбден шаршапты шалымыз, партизан шалымыз. Сонда ақырында айтты дейді ғой, ей, жігіттер, осыны тоқтатыңдаршы, мен өзімнің кім екенімді білемін ғой деп. Сондықтан әрқайсымыз біз өзіміздің кім екенімізді білеміз. Сәбит апай, жасай беріңіз. Мынау Шыңғыстай мектебі туралы бір ауыз, ә? Sen dostum, sen bir toktak ustay bunları okuduk, 3 yıl okudum. 3 yıl okudum, buna Gülciyen berberimiz okuduk. Buna Yerbol Meren bir ilk klas keyin okudu. Bakçanda keyin okudu. Şıngıstan mektebinde bir mahtı dastır var. O, biz vargandan keyin kalıp taşıkan dastır emes. Buna karab otursanızlar, Şıngıstan mektebinde bitirgenlerde, buna kalamış tap kekkenler köp. Жазып кеткендер көп. Неге? Оны кейбіреулер айтады, анау әдебиетші ұстазымыз Жомарт Нұрғазин деген кісі болды. Соның мықтылығынан оның мықтылығы екенінде дау жоқ. Мықты кісі болады. Әдебиетші болатын ол. Тілші емес, әдебиетші болады. Ол кісінің де ықпалы болған шығар. Бірақ Шыңғыстай мектебінде мен өзім ойлаймын, қазір ойлап отырсам, сол анау 1914 жылдары оған Сұлтан Махмұттың келуі болмайды деп. Осы менен арада бір сабақтастық, бір байланыс бар сияқты. Ақынның келуі, ақынның келуі, ақынның қолтаңбасының қалуы, онан кейін барып мына баламердердің шығуы, қазақтың мына көркем әдебиетінің әдеби сынына баламердердің келуі, ғылыми атақ қорғамаса да бұл Қазақстандағы арқар мүйіз мықты әдебиетші сыншылар болды. Сол сияқты. Одан кейін мына оралхандардың келуі, одан кейінгі барып кейінгі Оралхандардан кейінгі толқын, мына Әлібектердің, Дидахметтердің кетуі, осылардың арасында бір мықты бір рухани байланыс бар сияқты. Бұл рухани байланыс енді ол бір бұл әлемде жұмбақ дүниелер көп қой, шешілмеген жұмбақ дүниелер. Осы бір жұмбақ дүние болып осы қалатын шығар. Әйтпесе мына Сәбира апай деді, мына жерде отырғандар біледі, Катондағы Алтай мектебі дейтін, қазір РКВ атындағы мектеп дейді. Ол Шыңғыстай мектебінен баланың саны әлдеқайда көп болады. Екі есе көп болды РКВ мектебінде. Бірақ құдықтан үзір жұлып баратқан әдебиетшілер шыққан жоқ. Шыққан жоқ қой. Бірінікі айтшы өтірік. Өрелдің мектебі. Өрелдің мектебі жаман мектеп болған жоқ. Өрелдің мектебі. Сәбир апай, сіздер тұрдыңыздар. Сәпке ағай директор болды. Бірақ шыққан жоқ. Бірақ Шыңғыстайдан шықты. Осында. Содан кейін тағы сен. Жоқ, тоқтатайын, айта беріңіз. Ережеп туралы, Әбдікерім туралы. Ережеп Әбдікерім, бұл енді Ережеп пен Әбдікерімге арналмаған, бірақ Әбдікерім Ережепте алаш.
Төңірегінде жүрген адамдар ғой, алаштармен табақтасып болып, бір дастарханда отырған ол жөнінде мына Тоқтарбек жазып жүр. Бұл көркемдік жағынан да, ғылыми жағынан да, бұл мұрағат жағынан да бұл қопарып жүр. Қопарып жүр. Бұның өзі негізгі мен айтып жүрем. Бұның негізгі мамандығы әдебиет күшке үш қайнат сорпасы болсын ба айтпын. Бірақ әдебиетке кеткен кісі. Бұл бұндайлар бар Тоқтарбек сияқты. Қазақ әдебиетінде. Ана Рамазан Тоқтар медиаинститутты бітірген мысал үшін. Медеу Сәрсеке деген сияқты мына. Ондайлар бар. Енді анау Шыңғыстай мектебінің бір өлең оқып көрейінші. Шыңғыстай мектебінің... Қанша айтсаңыз да рұқсат. Жоқ, сен Шыңғыстай ма деп, мен әне күн бір рет ұрысып саған, енді қорқып жүрмін. Шыңғыстай мектебінің 100 жылдығы болған, сонда бір шәкірттері барып кездескенбіз, сонда бір өлең жазып едім, соны оқып көрейінші. Әбдікерім болыс аруағының монологы деген. Білім ап сенен көктедім, бауырың алдың теппедің, топқайының тентек тебізі маңдайынан шөппедің, жүз жылдық ғасыр тойында айтарым сырым көп менің. Бүгінде саған тәуе басын иіп келіп тұр, 42 жыл бұрын өзіңнен қанат қағып кеткен ұл. Өмірдік асқақ асуы 60 жасқа жеткен ұл. Тойың болсын шашулы, ассалаумағалейкум, мейірім мен қамқор ұясы, момақан қара мектебім. Ұямыз құлап, орнында терең ор қатты, ескінің көзін шерменен шемен торлатты, 70 жыл бұрын бақилық болған әпекем, жер басып жүрген біздерге былай деп сәлем жолдапты. Фәни жалғанда басымнан сөзді асырып, көрген жоқ едім, болмасын мұны масылық, қаратай жұрты, әз жаным менің сендер мен сүйегім қалды, Шығыс Түркістанда шашылып. 70 жыл қуған коммунизмнің елесін, жаңа жинатты, есеңгіреген елесін, кеңестік жүйе туған жерінен құрықтап, асырған сүйтіп елесін, кейінгі ұрпақ мәнісін ұқсын сөзімнің әбдікерім қашқын демесін. Қызыл аждаха бишікте болыс төрені, мен кірән астым, маңайым шынжыр тор еді, Қытайға ауырдық, ойратқа астық тентіреп, төралтайдың текті өрені. Қаратай жұрты білім алсын деп салғызған мектебім еді, менен қалған белгі сол еді. Ғылым жебесімен бұзған торғауыт шынжыр көбені, ұямнан шыққан түлектерін кімнен кемеді, Алламыз қолдап, аруақтар сан-сан жебеді, Шәңгіштайымнан қанақ қатқандардың көбісі ел тарихына енеді. Өктем кесетін, татитын ісін ұлға маң, асқа өрлігі арқа болатын жырға маң, Қаратайдың туын көтеріп жүрген бүгінде аман есен болсын, бошайдай асқақ тұлғалым. Тіл бітіретін, сайратар небір тылсынды, сөйлеп бір кетсе көктен саулаған нұрсынды, қазақтың қара сөзінен таспа өретін ардақта жұртым, Қалихан ысқақ жыршыңда, бәр-бәрі артта, өткен шақ сонау сері күн, мен күйін кештім, Алтайда жортқан бөрінің, Фәнидің енді керек жоқ маған төрінің, мұңы мен шерін шертіп жүретін елінің, ажалған шелек ертерек алда ортаңнан, баламар менен оралқан сынды өрілін. Асқақ жыршың да жоқ, ақтаның да жоқ араңда, тіл бітіретін жанды мен жансыз ғаламда, барлығы қоңсы қонып жатыр бүгін менімен, бақи төрінде таусылдау мүлді сарамда. Қаратаймыз деп, жүрсіңдер бүгін төс керіп, тәуелсіз жұртсың, Құдайға шүкір, бас терек, азаматтарым ау, бір-бірлеріңмен шекісіп, неге жүрсіңдер, бір-бірлеріңді қас көріп, ереже берді, еліңді топтап өргізген, жібермейсіңдер ме, пәтуаға келіп, ас беріп. Фәни дегенің, жел қуған ол бір ебелек, өлгеннен кейін байлық пен дәулет не керек, өмір дегенің өткінші өтер сөбелек, ұрпағым саған мың алғыс менің атымды жазып қойыпсың, тасына қаша шегелеп. Әбдікерім болыс, салғызға мектеп дер үшін, азынаулақ қана еңбек сіңірген ел үшін, төріңе шығып беререм саған батамды, фәни есігі тарс жабық еді мен үшін. Тексіз жандарға ұсынады бүгін төріңгім, жауыңа берме, қоң етін кесіп жеріңнің, бірлігін бекем, болсыншы менің әз жұртым, жас өрімдерім, атағын шығар елім. Әлбек ағам құсап, бір екі ауыз сөз айтпасам, арман дегендермін.
мынау немене Султан Махмуд туралы көп айтылады, көп оқимыз, бәріміз білеміз. Мен бірақ та Султан Махмудқа мынау қараңғы көзі қазақ көгіне өрмелеп шығып кім боламын дегеніне таңғалатынмын. Одан кейін таңғалатынмын. Социализм деген мақаласын айтып өтіңіздер, сол кезде социализм деген әңгіменің мақаласында сол 22-23 жастағы Султан Махмуд бір данышпан, және де айтқан сияқты 60-70-ке келген данышпанның сөзін айтады. Ол жерде Султан Махмуд былай дейді: қазақтың болашағы алда, мына Жапония деген ел бар. Сол жапондар кезінде мүлдем артта қалған, дамымаған, ешкім көзіне ілмейтін ең соңғы ел болатын. Сол ел кейін дамыған елдердің дайын технологиясын, техникасын пайдаланып, кейін керісінше ең дамыған елдер қатарына қосылды. Менің білуімше қазақтар да сөйтеді деген. Міне, сол ақырын-ақырын жазып келе жатыр. Алла амандығын берсе, енді орыстарда бір жақсы сөз бар, надежда умирает последней. Әлдегі ағасы сенбей отыр дейсіз. Сену керек. Жалпы осыған таңғаламын, одан кейін өзімнің Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы мектепте оқығанымды мақтан етемін. Егер де мен жазушылар одағы мүшесі болып, міне біраз өлеңдерім шығарып елге танып жатсам, осы жерде айтып қояйын, әдеби өндіріс өлеңдерім шықты, сіздер енді біздің жақтан көп шыға бермейді ғой, соны әдеби үдеріс дегенді бастаңыздар, менің сыпсіреже өлеңдерімді оқисыңдар. Не, өлеңі құштар жандар бар ғой. Міне сол құсап осындай болып жүрсем, соның бәрі тек қана шығыстай мектеп, егер мен өлі мектебінде болсам, мұндай болып жүрсем. Өйткені мен еңбектеген ауылда тұрдым, Таңба деп аталады. Мына жағымды рында өрілдеу орыстар көп екенін білеміз, бәріміз шығыстай ашамыз. Содан шығыстай туралы айтып таусалмай, бір азаматтың өзі, міне Ербол ағамыздың өзі екі кітап жазды. Сонда ойлаңыздар, қазақтың бір ауыл туралы екі кітап бір азамат жазып шықса, ол кісі ешқандай жазушы емес, азамат бір. Онда енді мен осы қазақтың болашағына сеніп қалам, сеніп тұрамын мен. Өйткені тегімізді тектеп, түбімізді қопарып, бір бірімізді осынша мардақтап жатса, онда біз тек қалып емеспіз. Алтайдың асқан асқары белі, әппақ әлемге бастады мені, сақтардың алып тұрған мекені, сақтардың туған алып мекені, Алласы тәңір, аспаны бөрі. Түркінің еркін кербезі сені, жеті жұт келіп жеңбеді сені, сары жұт мекен қазақтар үшкін, арқа дұшпанға бермеді сені, тұлпарлар кешкен шалғыны көктеп. Жүргіген бұлттың көз жасы кетпек, алаштан артып адамзатқа да асқар шыңдардың айбыны жетпек. Қырандар қонған қиялы мекен, дарханданың сығар мекен, әбікерімдей алыптарымның түсінді өргім шынары мекен. Сөнсе де арман аспанын күйіп, сауапты бір іс бастадың біліп, орта жүз бір күн аспанға атты әкеген мектеп ашқанын біліп. Қызылғарайдың сырқырап беді шалғынға, тізе шылқымап беді қазанның қара дауылы ұрып, күдігі жанды қашымап беді. Ұстынды ұлы айта алатын, қол сұғып тұрды байта алашын, алтын сәрінге барға қағатын, аблаятқа қайта ұнатын. Шырқады көпке шыңғыстай жері, көңіл көптен қаратай елі, қаратаяққа қара танытып, қара танытқан алтын ұясы алақан еді. Күн
күн болам деген қараңғы өкке, сәулемді, сәулетен деген санамды дертке, Сұлтан Махмұттың сабақ берген саян сайын далада тарады өкке. Махмұттың мұңы, қайғы наласы, зар боздаған елдің зарлы баласы, Алтайдан ескен ару самала, жүрекке салған жанды жарасы. Ол жара бағина болатын, Торайғырыпты, қарайғырыптың, Торайғырыптың жүрген жолы, сосын мен біздің шыңыстайға сабақ берді, бізден кейін барып, барып келді, қазір Тарматай ауданында. Қоңыз батыр дейді, ол енді Қоңыз батырдың ауылында бір кішкентай ғана там. Сол тамда Алтай сабақ берген деген. Сол тамға барып іздеп барып көрдім. Фотоға түсіріп алдым. Сол кісінің бірінші директоры 30 жыл бойы сол мектепте сабақ берген кісінің мен танысып сөйлесіп қайттым. Ол мына кітаптың ішінде жаздым, оның бәрін мен қазір аралап айтып тұрсам, көп уақытта ағады. Ол Сұлтан Махмұт Торайғыровтың. Сонда қараңызшы, 24 жасында Алаш партиясының хатшысы болған. Жазғаны мынау. Ал енді қазіргі 24 жастағы біздің азаматтарды қарасаң, ен білмейін, енді жер мен көкте айырмашылығы. Сонда сана деген қалай, иә. Енді Шыңғыстай мектебін үйренді. Шыңғыстай мектебін үйренді де, ең бірінші Шыңғыстай болыстығы үйренді. Ең Шыңғыстай болыстығы. Шыңғыстай аты, Катамурай районы дегенмен, Шыңғыстай деген, Катамурай районының визиттік карточкасы десін, бәрі мойындайды. Бәрі жұрт мойындайды. Ол визиттік карточка. Шыңғыстай 1825 жылы пикет ретінде Қытай, орыстар, қазақтарға айту қалмақтарды жазып жүріп, жер асырып жіберіп, құртқанын құртып жіберген кезде бос қалған территорияда Қытайлар пикет, өзінің пикетін тұрғызған. 1825 жылы. 1864 жылы Россия мен Советтер одағы шекараның ортақтың кезде, ода сол Шыңғыстай бекеті болып қалған. Бір кезде Шыңғыстай атынан тоқан. Сіз жазушысыз, қиялдаушысыз. Мен қиялдамайын, мен дерек берсемін. Шыңғыстай боз тұрып тұрған кезде, Шыңғыстай боз тұрған құрылған, артынан 1926 жылдан 1929 жылға дейін аудан орталығы болған. Кейіннен жоғарыдан келіп түскен нұсқаулар бойынша Катонқарағай ауданы ашылып, сол Катонқарағай ауданының құрамына кіргізілген. Сондықтан Шыңғыстайдың тарихи аты да, мәні де бәрі де зор. Ол кітабымызда бар. Иә. Кітапта бар. Кітапта бәрі бар. Мен бір жерде бұл айтайын дегенім, Шыңғыстай мектебінің жалыну жайында. Енді біз бәрімізді қалыптасып кеткен. Шыңғыстай мектебі 1907 жылы салынған. Осының бәрі енді Шыңғыстай мына мектеп 1907 салынған. Мына жағында 40 орындық мектеп интернат бар. Ол 1911 жылы берілді. Ал Қазақстан бойынша 1911 жылға дейін барлығы 10 мектеп қызмет істеп тұрған. Ол 1864 жылы Ыбырай Алтынсаринның қорғайда салған мектебі. Одан кейінгі екеуі шығыс қазығы шығыс қазақстан жерлері. Көкөкті және бізде. Көкөкті ауылындағы мектеп 1900 жылы іске қосылды, ал біздің мектеп 1903 жылы іске қосылды. Ол мектептің аты Бекболинская әуілмая школа. Иә. Солай деп тарихта да әріптерді солай жазылған. Бүкіл шығыс қазақ. Ал енді осы қазір осы Бекболинская школаны біздің мектептің арқауы деп аталмайды. Ол бір бөлім. Иә. Ережеп мектебі бір бөлім. Ережеп мектебі шыда. Ол 1907 жылы салынған. Сондықтан уақыт келді. Біз 10 жыл болды. Тарихты орнына қою керек қой. Ол 1903 жылы салынған деп. Мен осыған кішкене іштей жүрегім ауырады.
Biz endi hizmet istemeyenin көбүрөтөй. Тыңдауга үйрөнүп анда энди сөйлөгөнгө шабандап болду. Ошо энди чабандык көрсөтүп турсам кешир. Ошо үчүн Кытай мектебин бир тагы бир айта кететин эки негизги маалыматтар бар. Бүгүн Советтер Одагында СССР калк мугалимдер атарындагы 11 кишинин үчөөү Казакстандан, онун бирөө биздин мектептен. Нурвали. Адеги бүгүн Казакстан боюнча, Чыгыш Казакстан боюнча эки адам казак тилинин калк мугалими атары болсо, экөө да чыгыштайды. Эгер биздин мектептин түлөгүнүн бирөө кыргыз мектеп директору болсо, о да чыгыштайды. Ал энди 20-кызын чыгыштан мектептин директору болгон, о да мына ортомузда бирдик отур. Бул да рекорд. Ал эми болсо бирликке 25 жыл зарыш болгон, о да рекорд. Бир мектепте ондай көрсөткүчтөр жок. Сол сыяктуу мен өмүр бою спорт менен мени жанын баклап тыңдап өзүм ылдый соларга колдошу болуп жүрөм. Сондуктан биздин мектептен кандай спортчу, кандай маданият кызматкери, кандай жазушу өттү, онун баарын сырттай бакылап сабактар жүрөм. Тек гана биздин мектептин өзүнүн колуна калам ұстаган 27 адам бар экен. Ээлүүлү эл билетин эл таанайтын. Сонун эле бирөөлөр билет. Осунун баары ана китепте жазылган анан. Энди калганын осу китептен сиздер окуп аласыздар, кызыгып кетип калат. Чакырып келиптердериңизге көп рахмет. Мен сол Сай ауылынын тумасы, сол мектептин түлөгү жана айтып аткан сол жерде 10 жыл бирге окудук. Өзүбүз окуган кезде сол жанагы Султан Махмут Торайгыров атындагы мектеп болгон, сол мектепке 68-жылы барып, 78-жылы бүтүп чыктык. Сол эле менен катар бүтүргөн класстасымын деп отурмун, негизи Махмут Бирлик сол мектепте кийинен бирнеше жыл директор болуп жана айтып аткандай, сол эле барганыбызда сол мектепте анан Оралхан Бөкейдин карындасы менен бирге окуганбыз, Азия деген азыр Астанада турат. Сол эле жанагы айткандай Алекен ағамыз айтып отыр ғой, Алекен ағамыз. Енді бір басқа жолға түсіп кеткен сияқтысыңыз, мектепте бітірген кезде назар әдебиетпен шұғылдандыратынбыз. Сол енді бізде жаңа айтқандай бізге жол беріп көрсеткен жаңа айтып жатқан Жомарт Нұрғазин деген мұғалім, одан кейін Рәмшік Бөкеева деген мұғалімміз болды. Сол кісілер енді көп ықпал етті сол кезде. Сондықтан енді әдебиетке құмарлығым өте басым болды. Шынында да кітап қолымнан түспей тұрмын. Енді соның бір әсері шығар, кейін мынау құрылыс мамандығындан да құрылысшы институтын бітіріп осы жердегі құрылыс саласында көрпі істедім, соңғы жылдары енді жобалау институтында істеп жүрмін. Бірақ енді қолым босай қалған уақытта сол енді кітап қалам енді маған тоқтау болып жүр. Содан кейін біраз енді жазып жүрген жазбаларым да бар, әңгімелер, біраз өлеңдер, сондай мен қалдарды өзім тартқанда үлкен профессионал тобы ретінде емес, енді бірақ енді өзіміздің шамамыз келгенше сол бүгінгі жылдарын арнап жатамыз. Сол енді бір кішкентай кітап жазып шыққан болатын, ол жерде өзімнің мұғалімдерім туралы жазғандарым бар, сол Шаңғыстай туралы, Шаңғыстай мектебі туралы жазғандарым, олардың бәрі бір жарыққа шығып, бірталай кісілер таныс болған болатын. Соның ішінде енді Шаңғыстай мектебіне деп енді айтып отырмыз ғой, сол жерде оқығаннан кейін қанша жыл өтіп кетсе де сол енді ауылға деген, мектепке деген, сол кездегі мектепте сабақ берген ұстаздарға деген сағыныш, сол өзіміздің сыныптастарға деген сағыныш барлығы бәрібір қатпай қоймайды екен. Сол енді қай кезде болса да есіңде жүреді, сол енді ауылға тартып тұрады. Ол сондай бір кездерде шарықтан туған бір өлеңдер бар болатын. Енді мына жерде Шаңғыстай мектебі деп жазған, ол енді сол мектептің тарихы туралы жаңағы әбдікерім ережеповтің бастап сол кейінгі Сұлтан Махмұт туралы да басқа кездегі барлығын былай жазып шыққан мектептің өмірбаяны сияқты жазылған. Тұрған жері қарт Алтайдың бөктері, шығысында елдің алыс шеткері, Катонқарағай атты әсем өлке бар, қысы ерте келетін кеш көктемі. Белгілі сол өлкеде орын тепкені өр найманның қаратайдай тектеді. Әбдікерім Ережепов болыс боп Шыңғыстайда елге билік еткені, тағдырының көп сүрлеуі өткені,
Кез боп заман тар аумалы төкпөлү жана кеңеш үкмөтү Сегизбай белгилүү болгон Кытай ашып кеткени. Халкы үчүн белгилүү тер төккөнү, жаштарына билимдерин жеткени 1970 жылы салдырган эскерткич болуп калгандыгы мектеби. Комаровду өзүнүн Шалгайга жиберипти сенимсиз деп айдоого Шыңгысбайдын мектебинде устаз болуп узак жылдар билим берип талайган. Өмүр өзүн деген мынау жалганда тагыр солай жазган экен маңдайга. Топуракта Шыңгысбайдан буйрду руху онун калды мәңгі Алтайга. Султан Махмуд торай барып келипти. Устаз болуп 3 жыл сабак берипти. Кайткан экен келисе алмай болушпен кошула алмай кызын алуун көрүптү. Эскерилип кийин осу сапары акындыкпен чыккандан соң атагы Әбдікерім салдырган соң мектепти Султан Махмуд эсими менен атады. Билим берген жаш урпакка жан сала устаздар болуп сыйлы болгон баршага шакирттердин жүрөгүндө сакталар жылдар жылды өтсө дагы канчама. Эсимдерин эл унутпай ардактар әр кезеңде башчы болгон сарбаздар озуп айтып мектеп атын чыгарган эңбектерин тарих көзү салмактар. Бул мектептен түлөп ушкан алган түрлү маман ээси эл тааныган жазуучу, акын, әнші, ғалым, ұстаздар, спортшы да шыққан мықты балуан. Түлектері белгілі боп халыққа есімдері қалған мәңгі тарихта Аманжол Сәрсен дейін олама Бөкейұлы Оралхандай алыпты. Бұл ұсталған мектеп үйі дайырлы уақыт өтіп тозғаннан соң жабылды, орнына оның қос қабатты сәулетті типтік мектеп ғимараты салынды. Соғып жаңа еркін қоғам сапалы коммунистік кеңес елі тарады. Қазақстан егеменді ел болып, қазақ халқы түсті жолға саралы. Қазақстан тарихы да жаңарды, алаш жайлы ақтаңдақтар жоғалды. Халқы үшін жанын қиған елдердің есімдері елге қайта оралды. Үкіметтің шығып берік шешімі, бір ғасырдай болған білім бесігі Шыңғыстайдың мектебіне берілді Әбдікерім Кережеп есімі. Сіздерге де мінекей осы кездесуге шақырып пікірімді тыңдап отырғандарыңызға көп рахмет. Жаңа міне таныстырып жатқанда мына жастарға айтайын деп отырмын. Жаңа осы жердегі ұстаздар ұстаз деп отырған ба Сабира Хайдарова менің анам болады. Сіздермен кездескеніме қуаныштымын. Бұл үшін мен мына кітапхана ұжымына үлкен рахметімді білдіремін. Ал енді айналайын деген жерде менің алдымда менің қасымда міне ұстазым Сабира апайымыз, ағаларым міне Әлібек, міне Ербол ағамыз, апайымыз отыр әне, сонан кейін Бақытжан отырайсыз ба, менен де бір екі жас үлкен тұлпар апай секілді, сонан кейін класстасым деп талғат отыр. Енді жаңа байқадыңыздар, біраз полемика дейді ғой, полемиканың шет шығып қалды, ол шетке шықпайды. Ол өйткені Сұлтан Махмұт алаш туралы айтып жатқанда, алашты білу, алашты құрметтеп, әрбіреуіміздің парызымыз болуы керек. Себебі алаш туралы біле бастасақ, терең тарихтың қазақтың тарихының бір маңызды бір беттері, маңызды бір кезеңдерін естеріңізге аласыздар. Сондықтан алаштың 100 жылдығы мерейтойында мына тамаша шараны ұйымдастырып Сұлтан Махмұтқа арнап жатқанымыз үлкен бір ғанибет. Ал Сұлтан Махмұт біздің жақта болғаны рас, о білім берген де рас, емдеп ішіп алғаны да рас. Ол туралы енді айта бермей ақ қояйық. Айтты ғой мына алдағы ағаларым, ақын ағаларым өлең айтты. Ақын апайым өлең айтты, ұстазым өлең әңгіме айтты. Сондықтан енді ол кісілерге алып қосар ештеңем жоқ. Дегенмен де мен жастар сіздерге айтайын дегенім, мына әр қазақтың даласында әлі бет ашылмаған тарих көп. Қазақтың даласында әлі айтылмаған әңгімелер көп. Мына Шыңғыстай ауылы, Шыңғыстай мектебі деген дүниеге келетін болсақ, оның өзі әлі қатталып жатқан дүние тек қана Ербол ағамыз бастап, Ербол ағамызға разымын, өйткені ол кісі міне екі кітап шығарды, көрер осындай екеуі де тамаша. Жаңа біраз өзі айтты ғой, мен сөйлеуге жоқпын деп. Шынында да қарап отырсаңыз, сіздің шорпақтау сияқты үлкен үлкенмен жазған шығармаларын оқысаңыз, оқыңыздар айналайындарым, ағамыздың жазған шығармалары түптен тартады. Тарихи деректерге сүйеніп, ғылыми нәтижелермен дәлелденеді, көп мәліметті жақсы ала аласыздар. Сондықтан Шыңғыстай мен туралы кітапты кітапханаға берген екен, таныстырыңыздар, оқыңыздар мүмкін өздеріңізді. Ары қарай бір ғылыми жұмыспен айналыссаңыздар да
Айтамыз ғой, орыстың мына бір ғалым емес, бір жазушы болмаса, бір ақыры келе жатып бір жерге қонса, тоқтаса, сол жерде ат байласа, сол жерде үлкен бір тарихи мұражай істейді екен. Әдеби орын жасайды екен. Басқа еуропалықтар да сөйтеді екен. Ал қазақ әлі оған ойлана қоймаған, мен білгенде. Сондықтан айналайын, кейін көп бақ, сендер ойлансаңдар, сіздер ойлансаңдар, сіздерде ой бітсе, сен сол қазақтың міне осы бір Шыңғыстай деген ауылдан шыққан бір емес бірнеше жазушы бар. Әне Оралхан ағамыздан бері қарай, Баламен апа ағамыздан бері қарай санасақ, мына көздеріңіздің алдарыңызда отырған жаңағы Әлібек ағамыздың міне Бақытжан апайларымыз оның бәрі сол. Сондықтан айналайындар, осының бәрі да тарих, осының бәрі ғылым, осының бәрін зерттеп нақтылап дау тумас үшін, күмән қалмас үшін тарихи деректерге көп үлес берген дұрыс. Және Тоқтарбек ағамыз айтып кетті ғой, екеуі біреуі ел аузынан деп айту керек те, екіншісі мұрағатқа сүйену керек. Екіде мұрағатқа сүйенген ақпарат дұрыс ақ болады. Ел аузынан айтылған әңгіме өсекке жақын болып кетеді. Сондықтан Ербол ағамызды жаңағы ашуланып нетіп отырғаны, ол енді көп тарихи деректерге сүйенген, өзінің архивтің орнағаттарын жинаған дүниелер бар. Соған кішкене күйінкіреп отыр, солай қабылдаңыздар. Сіздерге тілейтінім айналайындар, уақыттарыңызды текке кетпей бағаламаңыздар, көп дүниені басып алдыңыздар, тек бастауын ғана алдыңыздар деп отыр. 150 жылдық тарихы бар, 110 жылдық тарихы бар мектеп пен 150 жылдық тұрған Әбдікерім атамыз туралы пікірлеріңіз келсе, әлі той жалғаса той болады. Сондықтан осыған айналысыңыздар. Бәрін бірдей онымен айналысып кетпейсіңдер, ішінде біреу екеуі шықсаңдар, үлкен дүниені тындырасыңдар деп сенемін. Рахмет сіздерге.